армысыздар, қадірмен дағайын, Алло телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Енді сыбайлас жемқорлық фактісі туралы шынайы ақпаратты хабарлаған еліміздің азаматтары аталған соманың 10% сыйақы ретінде алады. Және өткен жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамаға өзгерістер енгізілді. Ол өзгерістер бойынша өзінің қарамағындағы адамдардың заң бұзушылықтарына басшылар тікелей жауапты. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың қазақстандық моделі дегеніміз не? Осы және өзге де сұрақтарға бүгін жауап іздеп көреміз. Ал студия қонағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қостанай облысы бойынша департаментінің аға офицері Мөлдір Ширеева. Ханым, Мөлдір Талғатқызы, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба. Студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өткен жылда қалай қорытындылады? Және біз естіп жатырмыз, бұрын мемлекеттік қызмет істері агенттігімен біріктірілген сала енді өзі бөлек шықты. Меніншісін алып бе? Иә, шынымен де ең басында жаңағы қайта құрылу бойынша айтатын болсақ, 2019 жылы тамыз айында елбасының қаулысына сәйкес президентіміздің Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі қайта құрылудан өтіп, бүгінгі күні тамыз айынан бастап жаңағы Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі болып, жеке дара бөлек мемлекеттік орган болып қайта құрылды. Енді біздің жаңағы агенттіктің қызметі бойынша айтатын болсам, 2019 жылы біз жаңағы біршама үлкен жетістіктермен аяқтадық деп айтсам болады. Бұл жаңағы үлкен жетістіктердің бірі ол Қазақстан Республикасының 2019 жылы ГРЕК ұйымдарының қатарына кіруі болды. Жалпы бұл жаңа ГРЕК ұйымдарының қатарына кіру бізге Қазақстанға сыбайлас жемқорлығы үшін қылмыс жасаған азаматтардың жаңағы жауапкершілігі туралы Еуропа кеңесінің конвенциясын ратификациялауға жол ашады. Және де бұл жаңағы ең маңызды бөлігі. Сонымен қатар бүгінгі таңда бұл конвенцияны әлемнің 48 мемлекеті өзіне ратификациялаған екен. Бұл жаңағы елдердің қатарына Ұлыбритания, ақш, Германия, Швеция сияқты елдер, сонымен қатар посткеңестік елдердің қатарынан ол Ресей, Украина, Белоруссия, Молдова, Әзербайжан сияқты елдер жатады. Қазақстан бұл конвенцияға 50-ші мемлекет болып кірді енді. Сонымен қатар енді бұл бізге конвенцияны ратификациялау және жалпы бұл ГРЕКаға кіру Қазақстан үшін нені береді, иә? Бұл ең бастысы жаңағы сыбайлас жемқорлық жазалар жасаған, қылмыстарын жасаған азаматтарды экстрадициялау, одан кейін сыртқа шығып кеткен активтерді қайта кіргізу, қайтару бойынша жұмыстарды атқару кезінде жаңағы өзге шетелдік әріптестермен қарым қатынасты одан сайын тығыз және тығыз байланыста болуға көмек береді. Сонымен қатар жаңағы өткен жылдың 15 қазанында осы Страсбургте Қазақстан Республикасының президенті және Еуропа кеңесінің арасында осы келісімге қол қойды және 2019 жылғы 30 желтоқсанда аталған конвенция келісім ратификациялау бойынша заңға қол қойылды. Енді тағы да бір үлкен жетістіктердің бірі ол әлемде көптеген агенттіктер бар, солардың бірі Transparency International агенттігі. Осы агенттік жыл сайын әлемнің көптеген елдеріне сыбайлас жемқорлық рейтингін жасайды деңгейінің. Осы агенттіктің рейтингіне сәйкес 2019 жылы Қазақстан Республикасы 113 орынды позицияға орналасты. Бұл дегеніміз жаңағы өте үлкен бір жетістіктердің бірі десе болады. Өйткені осындай қысқа уақыттың аралығында тәуелсіздік алғаннан бері біз осындай үлкен көрсеткішке жетіп отырмыз. Сонымен қатар енді бұдан да басқа көптеген істер атқарылды. Бұл енді республикалық масштабтағы үлкен жетістіктер, ал енді өңірлік аймақтық деңгейде де үлкен жұмыстар атқарылуда. Мысалы жаңағы біздің Қостанай облыстық департаментімен қоғамда азаматтар арасында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, оны болдырмау мақсатында түрлі форматтардағы көптеген іс-шаралар атқарылуда. Ол мысалы қарапайым жаңағы кездесу, дәрістер, семинарлардан бастап үлкен облыстық, республикалық, тіпті жаңағы халықаралық деңгейдегі үлкен акция, форум, конференциялар. Осы орайда жаңағы өткен жылдың өзінде біздің агент департаментпен өңірлік 100 мыңнан астам адамды қамтыған мыңнан астам іс-шара ұйымдастырылды. Бұл да үлкен бір көрсеткіш, жетістік деп санаймын енді.
Колорталықтың қызмет туралы айтсаңыз. Колорталықтың қызметі бойынша енді баршаңыз білесіздер, агенттіктің тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн бойы жұмыс жасайтын 14-24 колорталық жұмыс істейді. Сонымен қатар өңірлік департаменттің 914-222 телефон, сенім телефоны бар. Енді бұл колорталықтарға кез келген азамат жаңағы сыбайлас жемқорлық фактілері бойынша ақпараттар болатын болса, сол жағдайда жаңа хабарласып айтуына болады. Енді былтырдың өзінде жыл қорытындысы бойынша республикалық кол орталыққа агенттік бойынша республика бойынша 4500-нан астам қоңыраулар келіп түсті, оның 1000-нан астамы тіркелді. Және бұл жерде қоса айтқым келеді ақпарат үшін азаматтарды жаңағы кол орталыққа хабарласқан азаматтар үшін егер де олардың айтқан фактілері расталып жататын болса, онда мемлекет сыйақы төлейді ол азаматтарға. Сыйақының көлемі осы уақытқа дейін жаңағы айлық есептік көрсеткішпен есептелініп келді. Және азаматтардың алатын соммасы 79 мыңнан 265 мыңға дейінгі аралықты шкаланы құрады. Ал енді жаңағы агенттік өзге де елдердің тәжірибесін зерттеп зерделей кере осы 2020 жылдың 4 ақпанда ғана жаңағы заңнамаға қол қойылды өзгерістер енгізу бойынша осы сыбайлас жемқорлыққа. Осыған сәйкес енді азаматтарды сыйақы төлеу азаматтарға қайта қарастырылып, енді пайыздық мөлшерде төленетін болады. Яғни бұл жерде механизм қалай жүзеге асады? Егер де мысалы азаматтың хабарлаған фактісі бойынша параның құны немесе келтірілген залалдың құны 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін болса, яғни 2 600 000-ға дейін, онда ол кісіге жаңағы 79 000-нан 265 000-ға дейінгі ақша сомасы төленеді. Ол енді фактінің жаңағы қылмыстың ауырлығына байланысты, тағы да сондай факторлерге байланысты болады. Екіншісі, егер де жаңағы азамат хабарлаған параның құны немесе келтірілген залалдың құны 1000 айлық есептік көрсеткіштен жоғары болатын болса, яғни 2 600 000-нан, онда төленетін сыйақының көлемі 10% құрайды. Жаңағы параның немесе келтірілген залалдың құнынан 10% құрайды. Бірақ та әрине бұл жерде 4000 айлық есептік көрсеткіштен көп емес, яғни 10 миллионнан көп емес. Енді 10 миллионның өзі менің ойымша қомақты қаржы. Иә, сондықтан да азаматтарды осы кол орталыққа хабарлауға шақырады. Кол орталық үнемі түрде жұмысын атқарады. Және бұл ақшаны тұрғындар оңайлықпен аламды ойламау керек. Әрине, бұл жерде тағы да қоса айтқым келеді. Егер де кері қате ақпараттар беріп жатқан кездерде болып жатты, сондықтан да қылмыстық кодекске сәйкес азаматтардың жаңағы дұрыс емес, шындыққа жатпайтын ақпараттарды берген үшін де жауапкершілігі болатын ескере отыру керек. Және де жаңағы сомманы, сыйақыны мемлекеттік азамат хабарласқаннан кейін бірден алмайды. Ол кісі бойынша, жаңағы факт бойынша нақты тергеу жұмыстары жүргізіледі, содан кейін сот отырысы болады. Және ең соңғы стадия сол, сот үкімі жаңағы жауапты тұлғаға қатысты оның кінәлілігін дәлелдейтін сот үкімі шыққаннан кейін ғана соның негізінде мемлекеттік сыйақы төленеді. Сот үкімінен кейін ғана өзінің тиесілі ақшасын ала алады ке тұрғындар. Және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың қазақстандық моделі енгізілді деп жатырмыз, иә біз? Иә, енді шынымен де кез келген мемлекеттің өзінің даму жолы болады әрбір мемлекеттің. Иә, Қазақстан Республикасы осы өзінің тәуелсіздік алған жылдарынан бастап көптеген біршама жұмыстар атқаруда. Сонымен қатар еліміздің елбасы болсын, президентіміз болсын, иә, үнемі түрде өзінің жолдауында да жыл сайынғы осы сыбайлас жемқорлықпен күрес жалғасатынын, оның маңызды мемлекет саясатының маңызды бөліктерінің бірі, саясатының бірі екенін әрдайым атап өтіп жатады. Осы орайда енді біздің жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың қазақстандық моделіне бүгінгі күні ол алдын алу, білім беру, тәрбиелеу және соңында осы ең соңғы сатысы ол жазалау. Осы үшеу ұтымды үйлескен жаңа бір моделі деп айтуға болады. Және де бұл жерде тағы атап өткім келеді, біздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың барлық бастамалары бүгінгі күні ол адалдық, әділдік және парасаттылық сияқты осындай негізгі үш құндылық арқылы жүзеге асырылады.
Енді менің ойымша, жемқорлық, содан кейін парақорлық деген сөздерді бүгінгі күні ұмытуымыз керек біз деген. Оның орнына жаңағы жастардың, қоғамның, азаматтардың бойында, тұлғасында осындай игі қасиеттерді дарытуымыз керек, дәріптеуіміз керек деп ойлаймын. Және де ол үшін енді біз өзіміздің әрқайсысы, әрбір адам өзі ойланып, өзінің ой санасын, түп санасын өзгертуі керек деп ойлаймын. Сонда ғана біз үлкен жетістіктерге жетеміз. Енді сонымен қатар, жалпы біздің осы құндылықтарды ескере отырып, жаңа қайта құрылған агенттіктің құрылымында тамыз айынан бастап жаңа бағыт, жаңа департаменттер пайда болды. Ол парасаттылық департаменті, серіктестік департаменті және превенция департаменттері. Және біздің ең басты мақсатымыз ол ашық болу, қоғаммен тығыз кері байланыс орнату. Және осы мақсатта біздің департаменттің жаңа өзінің жеке сайты бар, парақшасы ресми. Содан кейін барлық, енді заман талаптарын ескере отырып, барлық әлеуметтік салаларда да біздің аккаунттар тіркелген. Кез келген жаңағы болып жатқан ақпараттарды, соңғы жаңалықтарды, атқарылып жатқан жұмыстарды толыққанды, уақытылы сол жаңағы парақшалардан, сайттан азаматтар қарап біліп отырса болады. Сонымен қатар енді өкінішке орай бүгінгі күні жемқорлық тек қана бір ғана салада емес, өкінішке орай барлық өмірдің түрлі салаларында кездеседі. Соған орай осыны ескере отырып агенттіктің жаңағы барлық салаларда түрлі жобалық кеңселер ашылған. Мысал үшін ол білім саласында мектептерде адал ұрпақ ерікті мектеп клубтары жұмыс атқарады. Одан кейін колледж жоғарғы оқу студенттері үшін саналы ұрпақ клубтары жұмысын атқарады. Одан басқа жаңағы автокөлік саласында сапалы жол жобасы бар, іске қосылған. Және темір жол саласында адал жол жобасы жұмыс атқарады. Және бизнесті бүгінгі күні жаңағы жемқорлық фактілерінен қорғау мақсатында Protecting Business and Investments деген үлкен жобасы іске асырылуда. Осы жоба аясында 41 үлкен жаңағы инвесторлармен келісімге қол қойылды. Бұл осы, енді сонымен қатар мемлекеттік органдардың бюджеттерінің ашықтығын, қызметтерінің ашықтығын, транспаренттілігін жаңағы пысықтау мақсатында агенттіктің бастамасымен 2019 жылы барлық республика бойынша ашық бюджеттердің интерактивті картасы деген үлкен жоба қолға алынды, іске асырылды. Және осы интерактивті картада, бұл интерактивті картада жалпы барлық мемлекеттік органдар, оларға қарасты бағынысты олардың ұйымдары және бүгінгі күні жаңағы әлеуметтік маңызы бар нысандар тіркелген. Ол жаңағы емханалар, мектептер, балабақшалар, тағысын тағы басқалары. Енді осы картаға әрбір азамат кез келген уақытта, тәулігіне 24 сағат кіріп, кез келген уақытта кіріп жаңағы өзіне қажетті объектіні, нысанды таңдап, сол бойынша толыққанды ақпарат ала алады. Мысал үшін біздің Қостанай жаңа картаға кіреді. Картаға кіру үшін publicbudget.kz деген сілтеме бойынша өтеді. Картаға кіргеннен кейін жаңа қажетті объектіні облысты таңдайды. Сосын қажетті объектіні таңдап, мысалы бір мектепті ашады, мектептің құрылысын немесе сол бойынша оның алдына толыққанды ақпарат шығады. Біріншіден ол жаңағы мектептің құрылыс жұмыстары, мысалы, құрылыс жұмыстары қашан басталды, қашан аяқталады, оның тапсырыс берушісі кім, мердігері кім, одан кейін қандай уақыт аралығында жұмыстар атқарылуы тиіс, қандай сомма бөлінді, осы сомма аясында қандай жұмыстар атқарылуы керек, барлығы егжей-тегжейлі жазылатын болады. Оған қоса, егер де жаңағы азаматтың осы объектіге байланысты бір пікір сұрақтары немесе ұсыныстары болатын болса, өтініші болатын болса, онда сол жерде жаңағы жауап беру деген, өтінім жасау деген не болады сілтеме, сол сілтемеге баса отырып өзінің қалаған ұсынысын қалдыра алады. Ол ұсыныс бойынша міндетті түрде шаралар қабылданады. Сонымен қатар, былтырғы жылы республика бойынша мынандай фактілер болды. Егер де жаңа картаны енді мемлекеттік органдар оларға қарасты ұйымдар толтырады ғой, олар енді ақпаратты салады. Ал егер де мысалы белгілі бір автокөлік учаскесінің ремонт құрылысы жөндеу жүргізілді делігі, оны жаңа мемлекеттік орган салады. Ал шын мәнінде егер де барлық болып жатқан жағдайды сол өңірдің жаңағы аймақтың тұрғындары біледі ғой,
Соған орай бір факт болды. Осы жаңы бір азамат картада тұрған ақпараттың шынайы ақпаратқа сәйкес еместігін анықтады және жаңғы органға өзінің үкімін жазды. Мына жерде сіздерде мынандай ақпарат тұр, ал шын мәнісінде бізде бұл жол құрылысы бөлігі сапалы стандартқа сай аяқталмаған, тіптің кейбір бөліктері дұрыс әлі соңына дейін тамамдалмаған деп, сол бойынша жаңағы оперативті түрде іс-шаралар қолданылды. Мердігерге қайтадан жұмыстарды соңына дейін орындау бойынша ұсыным беріліп, жаңағы шаралар қолданылды. Осындай өте тиімді жаңағы шаралар жасалуда, сондықтан да азаматтар осыны біліп, өздерінің жаңа құқықтарын кеңінен пайдаланса екен деп ойлаймыз. Иә, құрылыс саласында бұзушылықтардың алдын алуға, бұл е, жоюға үлкен бірден бір септігін тигізеді. Себебі құрылыс саласында да сыбайлас жемқорлық толып жатыр. Әсіресе мемлекеттік тапсырыстар арасында, иә. Өте көп, иә, бұзушылықтар осы салаларда кездеседі. Сонымен қатар тағы жаңаға қоса айтқым келеді, биыл ақпан айынан бастап осы 2020 жылы еріктілер жылы деп бекітілді, иә, осы жыл аясында сонымен қатар президентіміздің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы концепциясы аясында бізде осы ақпан айынан бастап үлкен бір жоба қолға алынды, адал көмек деп аталады. Осы эфирді пайдалана отырып осы азаматтарға хабарлама ретінде айтқым келеді. Бұл адал көмек деген акцияның негізгі түп мақсаты ол азаматтарға, тұрғындарға қарапайым тегін заңгерлік консультативтік көмек беру. Ол бұл кеңес беру акциясы үнемі түрде жүзеге асырылатын болады. Әрбір сенбі күні сағат 10:00-ден сағат 13:00-ге дейін. Және сарапшылар, кеңесшілер ретінде мемлекеттік органдардың қызметкерлері, содан кейін адвокаттар, тәжірибелі заңгерлер, сот орындаушылары, тағы басқа салалардың мамандары, жетік мамандары қатысатын болады. Сондықтан да азаматтарды осы акцияға қатысуға шақырамын. Өткізілетін орны агенттіктің, департаменттің жаңағы антикор орталығы, сервистік орталығы 2-ші қабат. Өткен жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы туралы заңға өзгерістер енгізілді. 2019 жылдың қараша айында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңнамаға бірқатар өзгерістер енгізілді. Бұл өзгерістердің енді жаңағы ең бастысы ол Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алғаннан бері осы ең бірінші рет Қазақстан тарихында басшылары енді өздерінің қарасты қызметкерлерінің сыбайлас жемқорлық жол бұзушылықтар жасағаны үшін жауапқа тартылатын болады. Олар міндетті түрде отставкаға кетуі тиіс болады. Бұл жерде атап өтетін жайт, бұл барлық саяси қызметшілерге қатысты болады. Яғни ол министрлер, олардың орынбасарлары, облыс әкімдері, аудан әкімдері. Бұл жерде енді кім үшін жауап тартады, иә, осыны түсіндіре кететін болсақ, облыстың жаңағы облыс әкімдері өздерінің ең бірінші ол орынбасарлары үшін, одан кейін аппарат басшысы үшін және аудан және қала әкімдері үшін жауапқа тартылады. Келесі категория ол жаңағы облыс әкімінің орынбасарлары. Облыс әкімінің орынбасарлары олар өздеріне тікелей бағынышты басқарма және ұйымдардың басшыларына жауап тартады. Және қала және аудан әкімдері олар да өздерінің жаңағы тікелей орынбасарларына жауап тартады, одан кейін аппарат басшысына және ауыл және ауылдық округтердің әкімдеріне жауапты болады. Ал бұл категорияға кірмеген басқа да енді көптеген басшылар бар ғой, А және Б корпусының мемлекеттік қызметшілері үшін басшылық лауазымдағы, олар үшін енді олардың қызметшілері сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған кезде олар тәртіптік жазаға тартылатын болады. Жалпы енді бұл механизм қалай жүзеге асырылады, иә? Егер де жаңағы мемлекет белгілі бір мемлекеттік қызметші үшін оның кінәсін растайтын сот үкімі жаңағы өзінің күшіне енгеннен кейін 10 күнтізбелік күн ішінде оған жауапты басшысы өзін тағайындаған басшыға отставкаға кету бойынша арыз жазуы тиіс 10 күнтізбелік күннің ішінде. Және ол кісінің жаңағы отставкасын, арызын қабылдау-қабылдамау ол оны тағайындаған тұлғаның шешімі болып табылады. Сол кісі өзі қабылдайды.
Демек, соңғы шешімді, жұмыстан шығару жөндегі шешімді, тағайындаған адамның өзі тағайындайды, өзін шығармауда мүмкін еге? Иә, ол өзінің шешімі, жеке сол кісі қабылдайды. Содан кейін енді біз осы уәкілетті орган болғандықтан, сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттағы саладағы, біз енді осы нормалардың орындалуы, орындалмауын үнемі түрде әрдайым қадағалап, бақылауымызды ұстайтын боламыз. Енді менің білуімше, бүгінгі күні республика бойынша ондай фактілер әлі тіркелген жоқ. Алдағы уақытта қарайтын боламыз. Жаңа заң талабы болғаннан кейін әлі де фактілер тіркелген жоқ дейсіз ғой. Түсінікті. Құрметті көрермендер, еске салайық, бүгін студия қонағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қостанай облысы бойынша департаментінің аға офицері Мөлдір Шереева ханым. Біз бүгін хабарымызды жалғастырамыз. Сыбайлас жемқорлық жайлаған салаларды айта аласыз ба көбіне? Сыбайлас жемқорлық енді өте жиі кездесетін салалардың бірі, ол осы соңғы бірнеше жыл бойы сақталып келе жатқан тенденция. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторингтің нәтижесі бойынша ол құқық қорғау органдары бірінші орында, одан кейін білім беру саласы, одан кейін денсаулық сақтау саласы және салық саласы, кеден жаңағы тағы басқа салалар өте жиі кездеседі, өкінішке орай. Сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптама, экспертиза дейміз, иә? Сол жөнінде айтсаңыз. Жаңа атап өткенде 2019 жылдың соңында сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамаға біраз өзгерістер енгізілді. Сол өзгерістердің бірі осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптама институтын қайтадан енгізу. Бұл жалпы бізге нені береді, не үшін жасалып жатқан дүние, иә? Осы сараптаманы енгізу жалпы әлемнің дамыған жаңағы елдерінің қатарында көптеген солардың жаңағы тәжірибесін зерттеп зерделей келе қарап солардың тәжірибесіне сүйенсек, көптеген елдерде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің 80% ол алдын алу, превенция, превентивтік шараларға көп көңіл бөлінеді екен, ал қалған 20% ғана жазалау шаралары болып табылады екен. Осыны ескере отырып жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптаманы енгізу шешімі қабылданды. Бұл бізге заңнамалардың әлі заңды күшіне енбей тұрып, алдын алу мақсатында жасалып жатқан дүние. Бұл, яғни, кез келген енді осыдан былай кез келген нормативті құқықтық актілер, одан кейін бағдарламалар, заңнамалар қабылданалардың алдында арнайы сарапшыларға, сараптамаға, сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптамаға бағытталатын болады. Бұл сараптаманы енді сараптама барысында сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтау бойынша жүргізіледі. Және бұл сараптаманы кез келген қалаған адам жасай алмайды. Сараптаманы арнайы оқытулардан өткен мамандар, одан кейін тәжірибелі заңгерлер, жаңағы мемлекеттік органдардың қызметшілері жасай алады. Және олар тек қана оқытудан өтпейді, сонымен қатар арнайы тренингтерге қатысады, одан кейін мемлекеттік жаңағы емтихан тапсырады. Сол емтиханнан өткеннен кейін ғана олар арнайы республикалық реестрдің қатарына енгізіледі. Және болашақта осы тек қана республикалық реестрдің құрамында тізімінде тұрған сарапшылар ғана сараптаманы жасай алады. Бізде бұндай азаматтарды жаңағы оқыту, сарапшыларды оқыту курстары осы ақпан айының басында ғана өткізілді Қостанай облысында. Хабарлама берілді азаматтарға, және 45 адам өтінім білдіріп, 45 адам осы оқытудан өтті. Оқытуды, тренингті жаңағы Қазақстан Республикасында парламентаризмді дамыту қорының директоры Зәуреш Батталова келіп өткізді. Енді осы жаңағы сарапшылармен алдағы уақытта жұмыс жасайтын боламыз. Кез келген жаңағы құжаттар, нормативтік құжаттар болсын, заңнама актілері болсын, жобалары осы кісілер сараптамадан өткізетін болады. Алдағы жоспар, екі ауыз сөзбен айтсаңыз. Алдағы жоспар, енді алдағы жоспарлар өте көп. Ең бастысы, ең біріншіден ол жаңағы атап өткен, жоғарыда атап өткен жобаларды, егістерді одан әрі дамыту, дарту. Содан кейін енді бұл жерде атап өткен келетіні, ол жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес, оның алдын алу, болдырмау, ол тек қана уәкілетті органның немесе мемлекеттік органдардың жұмысы ғана емес. Қазақта бір керемет сөз бар ғой, жұмыла көтерген жүк жеңіл деп. Сондықтан да барша азаматтарды, барша қоғамды, немқұрайлы емес азаматтарды осы кеселге қарсы, дертке қарсы жұмыста бірігуге, ортақ жұмыстар атқаруға шақырамын. Назарларыңызға рахмет.
Сынықты Мөлдір Талған қызы. Сыбайлашым қорқа қарсы жоспарлар, заңдағы өзгерістер жөнінде сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Әрине, бұл үндет біздің елді жайламасын, түп тамырмен жойылсын деп сенеміз. Құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталып қалды. Бүгінгі студия қонағы болған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қостанай облысы бойынша департаментінің аға офицері Мөлдір Шереева болатын. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.